Баршаңызға сәлем. Шие маусымында сіздерге үй шиесінен өте керемет дәмді компот жасаудың рецептісін ұсынамын. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен кастрюльге немесе үлкен ыдысқа көп мөлшерде су қайнатамыз. Банкаларды булап, стерилизовать ету үшін шәугімге су қайнатамыз. Банканы осылай шәугімге төңкеріп салып, 2-3 минут булаймыз. Сосын банканы қайнап тұрған шәугімнен абайлап аламыз. Келесі банканы салып, осылайша барлық қалған банкалерді стерилизовать етіп шығамыз. Дайын банкаларға қалаған мөлшерде шиені саламыз. Енді қайнап тұрған ыстық судан құямыз. Шиелер толық стерилизовать ету үшін осылайша 10 минут тұру керек. Банкалардың қақпағында қайнап тұрған суда 5-10 минут қайнатып аламыз. 10 минут өтті, енді арнайы сетка қақпақты кигізіп, суды толығымен төгеміз. Шиелер стерилизовать етіп шықты. Енді 1 стакан шекер салып, үстіне ыстық қайнап тұрған суды құйып, банканы жабамыз. Банканы жерге қойып, банка жапқышпен айналдырып жабамыз. Банканың толығымен жабылғанын банканы жерге жатқызып, айналдырып тексеріп шығамыз. Дайын жабылған банкаларды төңкеріп қойып, үстін жылы жапқышпен жауып орап қоямыз. Дәл осылай банкалар суығанша 1 күндей уақыт тұру керек. Міне шие компоты дайын болды. Өте оңай, жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Рецепт ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Алда бұдан да басқа рецепттер шығады. Назарларыңызға рахмет. Қош сау болыңыздар.